Айбында атазаңымызға 25 жыл. Ширек ғасыр уақыт бұрын жалпы халықтық референдум арқылы қабылданған конституциямыз дамудың даңғыл жолын айқындады. Тәуелсіздіктің алғашқы қиын-қыстау кезеңінде де қазіргі дамыған уақытта да мемлекеттің басты құжаты ел өмірінің барлық саласында алтын арқауға айналды. Азаттықтың тірегі атазаңымыздың тарихы мен басты қағидаттары туралы әріптесім Асылбек Тойбек айтып берсін. Ата заңымызға идеялық тұрғыдан тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев бастамашы болды. Әргелі құжатты әзірлеу жұмысын өзі басқарды. Конституцияны талқылауға 3 миллион 300-ден астам адам қатысты. 31886 ұсыныс түскен, соның 1100-і конституция жобасына енгізілді. Осылайша, ата заңымыз тәуелсіздігіміздің берік құқықтық негізін қалады. Адам және оның өмірі, құқықтары мен бостандықтары мемлекеттің ең қымбат қазынасы деп жарияланды. Еліміздің аумақтық тұтастығы, қоғамдық келісім, саяси тұрақтылық және демократия қағидаттары бас құжатымызда айқын көрініс тапты. Содан бері заңға толықтырулар мен өзгертулер енгізіліп, жетілдіріліп келеді. Парламент ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің бастамасы бойынша бірқатар маңызды заңнамалық өзгерістерді қабылдады. Ал бұл кеңестің құрамы азаматтық қоғам өкілдерінен тұратынына баршаңызға мәлім. Елімізде бейбіт жиналыстар туралы демократиялық тұрғыдан мүлде жаңа заң күшіне енді. Саяси партияларды құру және тіркеу үдерісі едәуір жеңілдетілді. Сайлаудағы партиялық тізімдерге әйелдер мен жастар үшін 30% квота енгізілді. Сондай-ақ, жала жапқаны үшін қылмысқа тарту талабы алынып тасталды. Конституция егемен ел дамуының стратегиялық бағыттарын айқындайтын маңызды саяси және құқықтық құжат қана емес, басты мемлекеттік және әлеуметтік құндылық. Қазақстан Республикасының заң шығару және құқықтық ақпарат институтының директоры Рамазан Сәрпековтің пікірі бұл. 25 жылда құжат өміршеңдігін айқындап, қазақстандықтардың құқығын қорғауды толық қамтамасыз еткенін айтады. 25 жыл ширек ғасыр уақыт біздің конституциямыз халықтың мүддесін, қоғамның мүддесін, қоғамдық ұйымдардың мүддесін қандай жағдаймен алып шыққандығына бір баға беретін кезең бұл 25 жыл деген өздеріңіз білесіздер. Әрбір адамның өзінің өмірі өткен сайында бір кезеңде баға беріп тұратын жағдай болады. Конституция бұл ең жоғарғы заңдық күші бар құжат. Бүткіл одан басқа қабылданатын бізде Қазақстанда 500-ге жуық заңымыз болатын болса, соның барлығы тек қана конституцияның аясында қабылдану керек. Кемел келешекке кепіл болған ата заңда қоғам мен мемлекетті әлеуметтік жаңғырту үшін берік құқықтық негіз құрылғанын шетелдік сарапшылар да мойындап отыр. Біздің ойымызша әлеуметтік мемлекет идеясы Қазақстан конституциясында жақсы көрініс тапқан. Қазақстан Республикасы өзін демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырады. Оның ең қымбат қазынасы адам және адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтары деп жазылған. 2007 жылы Қырғыз Республикасының конституциясына толықтырулар енгізілді, бірақ құқықтық әлеуметтік шешімдер тым асығыс қабылданғанын көрсетіп отыр. Ал қазақ елінің ата заңы экономикалық, әлеуметтік, ұйымдастыру ұшлық кепілдіктермен дәлелденген деп ойлаймын. Тамады елдерінің ішінде конституциямыздың жан жақтылығымен ерекшеленуі құрылымы тек әлеуметтік күштердің немесе сыртқы факторлардың жиынтығынан ғана құралмағандығынан, ғылымға негізделгендігінен дейді заңгер Нұрзада Примашев. Бар уақытта оны мойындауымыз керек, ғылым үнемі алда жүреді, сондықтан құқық ғылымы да дамып отырады. Сондықтан 95 жылғы конституцияның мәтіні, мысалы, өзгерістерді қажет етті, жаңа конструкциялар пайда болды, жаңа тетіктер пайда болды, әлемдік деңгейде жаңа нормалар пайда болып жатыр, сондықтан осылардың бәрін ескеру қажет болды. Ал парламент мәжілісінің депутаты, белгілі мемлекет қайраткері Қуаныш Сұлтанов ата заңға бағыну, құрметпен қарау отбасындағы тәрбиеден басталатынын айтады. Оның сөзінше, егер адамгершілік құндылықтарын бала жастан санасына сіңіріп өссе, қоғамда тәртіп бұзу, қылмыс жасау секілді жат әрекеттерден адам бойын аулақ ұстайды. Күнделікті мына адамның тәлім тәрбиесінен басталады әрбір деңгейін. Тектен тек, мысалы, отбасындағы тәрбие, өтірік айтпа, ұрлама, осы содан кейін ешкімге қиянат жасама. Сен бекерден бекер біреуге тиіспе, біреуге жала жаппа. Осы қағиданы толық орындап, сол арқылы, сонменен, сол дайындықпен ертең күні арнайы білім алғаннан кейін мемлекеттік қызметке келген адам соны сақтауға тырысады деп ойлаймын. Конституцияның мүмкіндігі зор,
әлі оның талап тілектерін орындауда атқаратын болашақта жұмысымыз көп. Ізгілік қағидаттарын ұстанған ұлттың болашағы жарқын болары сөзсіз. Ендеше жасампаздықтың жаңылмас жарғысындай болған конституциямызға құнды құжат ретінде құрметпен қарау әр азаматтың парызы. Өйткені ата заңымызда бабаларымыздың асқа қарманы, адамдардың тағдыры, ұлттың тарихы мен ертеңі бар. Асылбек Тойбек, Данияр Омар, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы.